Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер. Балалық шаққа саяхат бағдарламасының бүгін қонағы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері, Сидней олимпиадасының күміс жүлдегері, парасат орденінің иегері Ислам Байрамов мырза. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қош келіпсіз. Рахмет. Енді адамның қалыптасуы, сіз сияқты тұлға болуы, ол сол балалық шақтан басталады. Әрине. Сіздің спорттағы жетістіктеріңіз, алған биіктеріңіз, шыққан белестеріңізді қазақ халқы жақсы біледі. Және мақтан тұтады. Бірақ осы Ислам палуан кезінде қандай бала болды екен? Қай жерде қай құмға аунап өсті екен, қай көлге түсті екен, соның бәрін біз білгіміз келеді. Сондықтан да сол туған жерден бастасақ. Енді туған жерімізді енді айта кететін болсақ, Жамбыл облысы Луговой ауданы. Бірінші дүниеге келгенім Каменка ауылы бар, 12 шақырым. Оны айтпасам ауылдағы кісілер ренжиді оны. Біздің Каменка барған сайын айтады, дұрыс, сен Каменкада болғанда бізді мақтан тұтамыз деп айтады. Сол Каменкада дүниеге келген 12 шақырым Луговойдан. Одан кейін ары қарай бірінші мектепке аяқ аттағаным бірінші осы Луговой орта мектебі. Луговойдың өзіне алды. Ол станция Луговой дейтін бар тағы да, 5 шақырым бізде. Бәрі біледі оны. Соттан енді ешқандай ерекшелігім жоқ басқа балалардан. Елдің балаларымен бірге сол айтып отырмын, сол топыраққа ойнап, сол лай суға түсіп, тіпті бізде бассейн жоқ қой қазір балалар. Ауылдағы лай суға барамыз да түсеміз кәп-кәдімге. Өзім мен таңғалатын, кішкентай кезімде таңғалған бір кездерім болды. Бір кісілер келеді да, сол лай суға сабындап, бастарын кәдімге сабындап, жуынады. Ойлап па, мен сол кезде баламын, бірақ ойлаймын, мынау лай суға неге сабындап түсініп түседі деймін да. Сондай бір қызық кездер болды кеше. Кішкентай кезімізде енді бұзықшылықты жасадық, жұлыстық, күрестік, бірінші футболға келісеміз, одан кейін арасында өзіміз тіккен жүлде бар ол жаққа. Жүлдені ұтылып қалсақ, оны бермеу арқылы бір балалар айқай шу шығарады, одан кейін төбелес басталып кетеді. Түбі шашыламыз. Сондай болады. Мынау ауылыңызға кешірім сұраймын. Сөзіңізді бөлгеніңізге. Ауылыңызға мен жиі барам. Сонда барған сайын сол жігіттердің көбі жаңағы сіздерді айтып жүреді. Мақтанады. Біздің ауылдың осы өтіп баратсақ, осы ауылда сіз туған деп жаңағы осы жерде өскен деп біз білеміз. Ауыл үлкен емес. Бірақ сол ауылдан үлкен-үлкен тұлғалар, сіздер сияқты тұлғалар өсіп жатыр. Бірақ оның өсуіне де сол әке-шешенің тәрбиесі кішкентай кезінен бастап, баланы жаңа баптап өсірген кезінен бастап, тәрбиелері болады, әңгімелері болады. Сол әке-шешемізге келсек. Енді әкеміз Ильяс Жолайұлы, ол кісі 2003-те жүріп кетті, ол кісі марқұм. Бірақ ол кісі кішкентай кезінен енді өзі баяғыда Сталиннің репрессиясына ұшырап, сол кезде кішкентай бала, 4-5 жасар бала. Сол жолды, сол ұзын, сол азап кешіп келген адамдар ғой олар. Шешеміз болса, сол жолда дүниеге келген ол кісі. Сонда бір қиыншылықтан өткен. Кейбір кезде кісілер айтады, сен осы жетістікке қалай жеттің емес, қалай жеттің десе, мен айтамын, негрлер айтады ғой, анау оларда анау неден іріктеуден өткен олар. Мен сондайдың несін ұрпағымын деймін да, сондықтан талай қиыншылықтан өткен, сол тіпті ол қанымызда неде уже тегімізге кіріп кеткен ғой. Сондықтан енді әкеміз ол бірінші осы Таларда техникум бітірген, техникумда ауыл шаруашылығы. Одан кейін неге Ленинградқа барып сол жақта бітірген. Содан кейін ол жақтан нелі алып, келіп қайтадан осы ауылға келіп, сол ауылда агроном болып істеген. Агроном болып істеді, бірталай жыл жұмыс істеді сол жерде. Енді бірінші бас не мақсат қоятындар не сабақ. Көбінесе сабақ. Одан кейін спорт түрлері. Енді ауылда алып асып баратқан спорт түрлері де жоқ. Айтып отырмын ба? Айдала, доп. Одан кейін былғары қолқап, біздің көрші бірінші жаттықтырушым, олардың әулеті бәрі спортқа құмар. Өте жақсы, бүкіл көшеге, бүкіл ауылға не үлгі ұстанатын отбасы болатын Нұрманбетовтер. Сол ол ағамызда Серік ағамыз осы былтыр ол да қайтыс болып кетті, ол кісі марқұм болып кетті. Сол кісілер басқарумен сол айтып отырмын көшеде эстафета жүгіреміз. Футбол ойнаймыз. Жақын болдыңыз. Былғары қолғап киіп бокстасамыз сол жасына қарайды да несіне. Сол әкешеміз бірінші сол бірінші ауылда өскеннен кейін ол егін егеміз огород бар. Мал бар, соған бәріне қараймыз, сол жаттықтыру сол жерден басталды бізде, азаннан кешкен. Бізде бос уақыт болған жоқ шын айтса. Азанмен тұрасың, әлі күн шыққан жоқ.
біз немен күн тәртібі бойынша, мысалы азанда мен барып мал жайлаймын. Иә. Түстен кейін інім алып барады. Кейбір кезде тіпті әкем, кейбір кезде мен күн сайын шыға берген әкеміз енді соны байқап қалдым бір күні. Мен ұйықтап отырсам, ояу тұрсың ғой, рефлекс түрде ойнасың ғой уақытта. Інімді оятып отыр екен. Інім кішкене не да, олар ерке өскен, ол бірталай сылтау табады, тұрғысы келмейді, бүйтіп соны сол кезде аяп, сол кезде мен қанша 4-5 класс оқимын. Соны оятпай қой, әке оны оятпай қой, өзім ақ бара саламын деп атып тұрып, киініп, ешкілерімді, қойларымды, сиырымды менен қорадан шығарып, барып жайлап, күн шыққаннан кейін әбден сағат 12 бірлерде үйге қайтып алып келемін. Сол еңбектің арқасында бірінші, содан кейін картоп егеміз тауға барып. Отбасымыз үлкен, 4 ұл, 1 қыз. Одан кейін туысқандарымыз, туыстарымыз бар, бәрімізді әкеміз қарайтын. Әкеміз қалай істейді? Бәріне барады, огород егеді, картоп. Осы маусым біткеннен кейін күзде барамыз да, бәрі отбасымыз бар, самауырымыз бар. Картоптың жері бітпейді. Иә, сол жерде самаурдың шайы, шай бір ерекше бір дәмі, тәтті да, сол тауда. Таудың бұлақтың суымен салып, бұрқылдап қайнап жатқан самауырдың шайын ішеміз жинап. Тонау көршілер енді бірге қосылып сол жақта картоп егетінсіздер, сол картопты қазамыз бір 30-40 мүшектей аламыз, сол қыс бойы жеп шығамыз сол. Туыс, көрші бәріне әкем таратып шығады еще. Сондай өстік. Ислама, мынау бәріміз енді біздің кезімізде жаңағы әке шешелері балаларына айғайлап ұрыспайды. Иә. Әкеміздің бір ақ көзқарасы ғой бізге. Иә. Өтіп барады, бір қараған кезде білесің. Кешке таман таңертең ерте кетеді, кеш келеді. Жұмыс, совхоз кез петелет жоспар. Иә, иә. Сол кезде сіздің мынау үйден көп тәрбиені әкеңізден алдыңыздар ма, әлде анамызбен көп әңгімелестіңіз бе? Екеуімізде де, анамыз да, әкеміз де бірге, енді олардың әрбір нені әрине, әкеміз енді әрбір... Үйдің үлкені болдыңыз ғой? Жоқ, ортаншы. Ортаншы. Алдымда екі ағам бар, менен кейін інім қарындас, кіші қарындас. Енді оны әкенің несі ерекше, ананың несі ерекше ғой. Сондықтан әрине, әрбір балаға ана дейтін жақын. Ана. Жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз. Енді бала болғаннан кейін, жаңа құланда луговойды өссеңіз, ол жақтың балалары өзі негізі мына тез жылдам жаңағы спорт дейсіз ғой, спорт дейді, күрес дейді, былғары қолғап деп жатсыз, соған жақын. Иә. Төбелеске жақын деп айтпай қояйық енді, бірақ ауылдың балалары болғаннан кейін ондай нәрсе болады. Бірақ сондай бір қателік жасап, әкеңіздің алдында бір ыңғайсызданған кездеріңіз болды ма? Бір әй, ұрсады ау осы бүгін әкем деп. Әй, болды оны, талай рет болды оны. Үйге тіпті уақытша келмей тұрып, кішкене кешіріп, ашуын бассын, кішкене ұйықтап қалама деп, көршінің үйіне кіріп кетесің. Сөйтсе бір күні әкеміз айтады екен, бір жиналысқа шақырып, сол кезде білмеймін, бірдеме бұзылқышылық жасап мүмкін ба, бірдеңгесі бар оның. Сөйтсе ашуын басайын деп көрші үйіне кіріп, ол көршілер қалай, тату ғой ол кезде, кіреді бір шайын ішіп отырады, әңгімесін айтып, сөйтіп ұмытылып, содан кейін үйге келіп ашуымды басайын деп. Әкем содан кейін бір күні қалай, одан кейін өскеннен кейін айтады, мында Алматыға кеткеннен кейін, мына спортта жүргеннен кейін айтады, бір ол мен ол сол кезінде есімде сол не болған кезде әкемізді райкомға шақыртып жатыр. Не болды деп енді барын киіп келіп бармаймын ана жаққа, сөйтсе осы балаңыз бірден бүлдіріп қойыпты депті. Соны маған айтпаған сол кезде әкеміз, келіп айтпаған. Біраз жылдан кейін айтқан, әбден үлкен болып Алматыға кеп еркін күреспен айналысып жүрген, кәсіби түрде айналысып жүрген. Сол кезде сабырлығы ғой. Иә, сабырлығы. Өте сабырлы кісі болатын ол кісі. Білімді, сауатты сондай кісі болатын. Неге күрес? Не инженер болмадыңыз мысалы? Не мұғалім дегендей? Енді ол айтып отырмын ғой, кішкентай кезімде сондай не болды. Мен айтып отырмын ғой, сол кезде мына бізде болып жатқан мен қазір несін түсіндірейін. Мысалы, азиялық ойындар өтті қысқы 5. Содан кейін универсиада өтті. Бірталай іс-шаралар өткізіп жатыр. Мысалы, әлем біріншілігі, әлем кубогын өткізіп жатыр. Ол деген әсерін білдіреді өсіп келе жатқан балаларға. Мен мысалы кішкентай кезімде өзі 80 жылы 1-ші 2-ші класс оқимын. Бір күні қарасам көршілерім бар біздің үйде жиналып отырып, сол неге телевизор қарап жатыр. Бар неге жиналып отыр күндіз? Негізі кешкі жиналады еді ғой бәрі, малын жайлап, бала шағасын бәрін тамақтандырып, сабағын оқытып, содан кешке отыратын еді ғой, өлең айтады, бір жерде жеп, бір несін. Сөйтсе күндіз жиналып отыр. Бұларға не болды? Мен де отырмын. Бір қарасам Москвада болған жазғы олимпиада ойындары ашылу салтанаты болып отыр. Е, дұрыс. Мен де соларға қосылып, мен де қарап отырмын. Одан кейін ол олимпиада ойындары қанша бір ең құрмалы бар 15-16 күн болады. Қосылып көресің. Сөйтсем сол кезде бокс бар екен, Серік Қонақбаев шығып ойнады. Елдің бәрі алдың ол кезінде кішісі де жинап, сол кісіге бәлтеді. Біз де содан бастадық, спорт түрін ұнаттым. Ат спортына қараймын. Одан кейін
еркін күрес шықты, грек-рим күрес, дзюдоны көрдім, футболды көрдім. Сол кезде өзім қызыға бастадым. Көрдіңіз бе? Тек қана бір көргеннен. Сол кезде енді солай ары қарай өз әсерін білдірді ол бәрі. Енді мысалы үшін спортсмен көп. Иә. Yeah. Бір спортсмендер жаңа ауылда күресетті, сол ауылдағы, жаңағы облыстағы, аудандағы жаңағы жарыстардан ары аспайды. Иә. Yeah. А сіздің Сиднейге бардыңыз, басқа үлкен жұмыстарыңыз бар, небір-небір жаңа халықаралық жарыстардан жеңіп алған кездеріңіз болды. Соған жету үшін адамда бір арман болды ғой. Әрине. Осылай болу керек. Өйткені ай жоқ, шай жоқ. Yeah. Бәрі күрескердің бәрі жеңімпаз емес. Оның себебі тағы бір некесін айтайын, тағы ары қарай жалғастырайын. Одан кейін әкеміз мені спортқа кішкене сол кезден басталды спортқа. 5-6 класта күреске қатынаса бастадым. Күресті ұнатып, содан кейін әкеміз алды да осы ол кезде советский спорт дейтін газет шығатын. Соны міндетті түрде несін жаздырып, алдырып берді. Күн сайын поштальон келеді. Соған соншама берілгенім, сол бірінші беттен соңғы беттен бәрін оқып шығам. Не бар ішінде бәрін оқып шығам. Спортлатоға дейін оқып шығам. Сосын спортлатоны күн сайын оқи берген 2-3 жыл. Соны ана нелен нелер комбинациядан қалып кеткен ғой көзім. Иә. Соны бір күні барып неге Сберкасса дейді, ол кезде ана лотерея толтыра сал деген, соны комбинация есіме түсіп кетті, соны толтырдым, бірден жүлде не алдым ғой. Ақша ұтып алдым, иә. Сондай. Қалып кеткен ғой несінде. Сондықтан сол газет оқимын, одан кейін ол газет оқының бүкіл спорттың несін білесің. Осы кеңес одағы кезінде ол кезде КСРО ғой. Одан кейін әлемде не болып отқан бәрін сол кезде айтып отырмын, малды жайлап келгенше жүгіріп барып ана поштальон несіне барып күтем. Поштальон кешігіп атса, уайымдап ол не болды екен, неғып кештікті, неге орталыққа жүгіріп барам, киоскіден сатып аламын газетімді. Ол газетім келгенше бәрін оқып аламын да, сосын келсем поштальон келіп тұр. Анау газетті тастайды. Ей жерде, мына жерде жазылмаған, мына жерде тағы бірдеңе жіберіп қойған шығар, соны оқимын. Оны аламын да, бірінші бетінен тағы да оқып шығамын. Содан кейін оқуға сондай қызығушылық болды. Сонда не ақпарат аз болды да, одан кейін басқа спорт жайлы кітаптар іздей бастадым. Соны күрескердің спортлар түсті, нені кітаптар түсті. Оларды оқыдым. Содан кішкентай кезімнен өз-өзіме сондай бір мақсат қойдым да. Осы спорт түрде осы әлем біріншілігіне олимпиада ойындарына барсам қалай өзі. Содан кейін анау марапаттау салтанатын көрсетеді, күшті біреу жылап атады, біреу еңіреп атады, біреу отылып жылайды. Сол кезде енді қазір қызық болсын, оған дейін айтқан жоқ, қазір айтайын енді не болсын. Анау киоскі нелер сатады ғой, неше түрлі Лениннің басымен бір медальдар сатады, соны барамын да соны басын несін жұлып аламын да, өзіме лента тігіп медаль тағып аламын. Үйіме соны кішкентайсың, сондай үйімді сондай айтып отырмын ғой соны. Яғни кішкентай кезде арман болды. Иә, сондай болды. Сонда өзіме медальдар жасап қоямын Лениннің басымен. 3-4 жасап қойған бар, есіме түсті қазір. Сен қазір санай алмайтын шығарсыз, қанша рет жаңағы кілемнің үстіне шығып, қанша қай жерде күрескеніңіз, бірақ сол кішкентай кезіңізде ең бірінші шыққан кездеріңіз есіңізде ме? Есімде. Кіммен? Кішкентай кезімде ол кезде 47 кг салмақтағы күресем, бірінші рет бізде ол кезде район чемпионы болдым, енді ол жақсы. Облыс чемпионы, қазіргі олимпиада чемпионы сияқтысың ғой, ол кезде мектепте оқып жүргенде. Ол мына облыстың чемпионы, әлі облыста жүлде призер болып келді десе, ой керемет. Сол кезде Жуал ауданында Бурны дейтін бар, ол кезде Бурны Жуал ауданында, сол жаққа барып 47 кг салмақта чемпион болып қайттым. Сол кезде финалда басым айтуыр анамен қатты тіресіп қалдық қой, қадалып қалдық қой, басым көзім ісіп кетіп, көрінбей көгеріп, мынандай бір немен келген болады мен. Бірақ чемпионсың қайда, оған көңіл аудармайсың ғой. Сол кезде бірінші ол сол есімде қалып кетті. Әлі қазір есімде, қалай не болып жатқанын. Залдың несі, анау матлардың иістері әлі есімде. Көресіз ба? Жатқан сол кезде гостиница жоқ. Барады да бір школдың спорт залына жатқызып қояды. Сонымен мәзбіз сол кезде жауап беретін бір ақ бір ағайымыз алып барады. Сол кезде қазір баланы былай неге көшеге жібере салу қорқады ол кісілер. Ол кезде біреудің несіне жібере салады, барамыз. Қанша 100 шақырым, 200 шақырым. Мынау ұяда не көрсең демекші, сіздің ең бірінші күрестен болған ұстазыңыз есіңізде қалды ма? Әлде негізі ұстазыңыз әкеңіз екенін көрініп тұрмыз. Жаңағы спорт газетін жазып бергені, сіздің спортқа барғаныңыздан қолыңызды қақпай, беліңізді буып жаңа осында дұрыс деп бетіңізге айтпаса да сырттан демеп жаңа жүргенін көрініп тұр. Бірақ сол спорттағы ұстазыңыз ең бірінші расында да үйреткен көп нәрсеге. Ауылда әрине, бағана айтып кеттім ғой, марқұм болып кеткен Серік Нұрбет, одан кейін тағы екінші, тағы бір кісі, ол кісі келді, деп нені осы күрес бөлмесін ашып сөйлеп бастады, одан кейін ол кісіні армияға алып кетті міндетті. Одан кейін Жандарбек Есжанов, ол да кісі, ол кісі де марқұм болып кетті. Әрбір кісінің рөлі ерекше ғой ол жерде, бәрімен жақсы үйреткен тәсілдерін, нелерін бәрін, ақыл кеңесін әлі есінде.
Осы сол кезде енді білмеймін, бір жақ қазақта бір жақсы сөз бар ғой, олар енді нағыз бапкер ғой деймін, енді бұлар бала бесігінен дейді ғой. Сонда енді қазақша сенде былай халықтың несі басқашасы бар енді, бірақ біз міндетті түрде мәдени түрде айтып жатырмыз бұлар бесігінен деп. Соны мүмкін солай шығар, сол кезде маған айтатын, ол кезде бізде бас мақсат мастер спорт шеберін алу, спорт шебер иә, ол кеңес одағы кезінде міндетті түрде сен боласың, сен болуың керексің, талантың бар деп сөйтіп айтатын ол кісілер маған. Енді сені ол қанаттандырады ғой, ол және екі есе еңбек етесің оны. Кішкентай кезіңізде мынау ораза кезі дейді, немесе ауылдарыңызда, енді ол кеңес одағы кезі ғой, намаз оққан адамдар аздау болды, тіпті сирек десек те болады. Енді аллаға тәуба, қазір бәрі бар ғой енді. Сондай ораза ұстаған кезде, немесе бір наурыз мейрам, бір кішкентай кезіңізде есте қалған кездеріңіз болды ма? Әрине, ол кезде апамыз ол міндетті түрде намазын оқиды, оразасын ұстайды. Сол кісі қосылып сонымен ішкен асың дәмді болады ғой. Соны есімде, әйтеуір соны күтіп отырамыз. Ол сөйтсе ол кезде уақыт қармайды, ол жіп ұстап отырады, ол жіпке қарап отырады. Қаралтын есін ағы. Сол есімде сол кісі. Оразасын ұстайды, жұма намазын жібермейді. Сол кезде Луговой ауданынан неге барады екен? Бізде мешіт жоқ, меркеге барады, мерке 30 шақырым. Сол бірталай бір кісілер топ болып жиналып, сол кезде жұма күні бұлар бір мереке болатын. Енді жуынып, шайынып, жақсы киімдерін киіп, міндетті түрде барады сол жұмаға. Жұмаға баратқанда білеміз сол, бүгіні жұма, бұл кезде баламыз ғой, күнделік қандай не болмайды. Сол есімізде кішкентай кезімізде. Сен ол кезде енді ол кісілер ол кезде Құдай тамақ береді көбінесе. Құдай тамақ келеді де Құран оқытады, Құран бағыштайды. Енді ол кезде олар білгендерін жасайды оны байғұстар енді. Кім білсін, 70 жыл бойынша ешқандай ақпарат жоқ, не қазір сияқты ғаламторда не жоқ. Солай болды. Бір енді бірақ айтып отырмын ғой, міндетті түрде мысалы сүндет той жасайды ол кезде. Сіздерде наурыздың көзін көшіріп жауап тастап жасайсыздар ғой. Наурыз болып жатқан кезде мен есімде қалып кеткен, міндетті түрде осы спорт алаңында футбол ойнатады, арқан тартылады, тас лақтыртады, жүгіртеді, одан кейін бәйге болады, бәйге ұйымдастырады. Соны есімде кішкене қалып кеткен сол. Класстастар демекші, достарыңыз әлі күнге дейін хабарласып? Иә, хабарласып тұрамыз. Сізді мақтан тұтып, біз осы сіздің класстасымыз деп айтып жүретін шығар. Білмеймін енді оларды сұрап. Кластың енді мен өзім мектепте оқыған кезде сол соңғы адамнан кейінгі ең жерден болып тұрдым жаңағы физкультура сабағында. Қатардың ба? Сіз енді бойшаң болдыңыз, бірінші ең бірінші. Жоқ, мен ол кезде бойым мен қанша 5-ші, 6-шы болып тұратын. Басында бір 5-ші, 6-шы класстан кейін бір 7-ші, 8-ші класты өстім мен. Оған дейін кейбір кезде тіпті мені мадақтайтындар да болды. Бойың өспейді, қортық, сондай сілтемелер сөзді айтады. Бірінші кезде сондай да пікір айтылды. Кім? Бір ағаларымыз, туыстарымыз ба, біреу айтты. Ей, саған күріш жарамайды, бойың өспей қалады, и так кішкентайсың, сен өспейді деп сөйтіп айтатын. Оң қарымысы қайда? Иә. Ал мынау бала болғаннан кейін балаңыз шала дейді, кейбір кезде тентекті болып қаламыз деп айтып жатырмыз, бірақ сіз сондай бір жаман қылықтардан, темекі шегетін дейді, басқа дейді, сол қылықтардан бойыңызды бөлек алған кездеріңіз болды ма? Осыны жасамаймын, жасауға болмайды маған деп. Әрине, міндетті түрде болды. Ол үйдің тәрбиесі ғой. Біріншіден ол Аллаһтың қорықпайсыңдар бірдеме, бұзықшылық бірдеме, әйтеуір кейбір баламыз ғой өзі, неге ойынға беріліп кетесің, ей қойсыңдаршы, не Аллаһтан қорықпайсыңдар ма деп сондай бір әңгіме естіп қалды. Сол кезде Аллаһтан қорықпайсыңдар ма деп сол қалып кеткен ғой бізде. Енді кішкентайымызда сол спортқа жақын болғаннан кейін ауылда енді ондай нәрсе жиі кездестіреді ғой. Енді Жамбыл облысы болғаннан кейін ол жағы енді басқа жағынан да осы басқа жолға түсіп кететіндер де көп болды бізде мысалы. Көп болды, өте көп болды. Мысалы бірге күреспен айналысып жүрген жігіттер басқа дұрыс бағытқа түсіп кетті, сол немен кетіп қалғандар болды. Мұнда Алматы деген кезде ылғи сондай бір не болды, тек қана осы әке шешеме кір келтірмейін деп, жаман нәрсе айтылмаса екен деп ондайдан аулақ болдым, шын айтсам ғой. Мысалы сол мектептен басталды, жаттығу болатын күні сондай бір не болады, балалар келіп бапкерден сұранады екен, аға осындай бүгін вечер болайын деп жатыр екен, дискотека болайын деп, егер мүмкіндік болса сол тренировкаға келмей соған барайық дейді. Ал бара беріңдер, тек жаңызбен барып тұрамын тренировкада. Жаттығуда сол жаттықтырушымен бірге жасаймыз да, мектептің қасынан өтіп бара жатсақ музыка гүрілдеп ойнап жатыр, біздің жігіттер билеп танысуда. Біз жаттығудан шығып үйге барамыз. Мында да солай болды. Иә, ол дискотекасы несі, дискотека енді басқа ғой. Енді бізге енді ішкі дүние сезімімізді рухқа алып қарайтын болсақ, ол бізге сай келмейтін нәрсе тіпті. Оны тұрмақ, одан ішкі рухыңды көтеру керек бірінші рет. Еңбек ету керек, оқу керек, білім алу керек. Қазір 21-ші ғасырда оңай болмайды. Дұрыс па?
жаңа технология енгізіп жатыр. Білімді сауатты болу керек. Бірталай шетел тілдерін меңгеру керек. Ислам аға, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге мың да бір рахмет. Бізге берілген уақыт осымен тәмам. Құрметті телекөрермендер, тек қана жақсылықта кездесейік. Хош сау болыңыздар.